Майяудандық Малайсары атындағы білім ордасында заман талабына сай физика, химия, биология кабинеттер ашылды. Ондағы жанашылдық пен ерекшелік қандай, толығырақ әріптесім Қымбат Садық тарқатады. Малайсары жалпы орта білім беру мектебінде 123 оқушы білім алады, 25 мұғалім қызмет етеді. Білім ордасында мектепке тағзым бағдарламасы аясында заманауи үлгідегі 8 кабинет бар. Ал жаңадан ашылған химия, физика, биология кабинеттерін ашылуына ауыл жанашыры мектеп түлегі демеушілік еткен. Бұл енді кабинет жаңа модификациялық заманауи кабинет. Бұл ең бастысы баланың біліміне ең ықпал тигізетіні сөзсіз. Бүгінгі күні осы мынау үш кабинет ашылып жатқан кабинеттер. Бұл енді ең бастысы мында тек қана оқу пәндерін оқытылуымен қатар жалпы цифрлық құзыреттіліктерді дамытады. Өзіміздің көп жылдар бойы осы Малайсары мектебінде еңбек еткен математика пәні мұғалімі ұлағатты ұстазымыз Күләш Нұрлыбековнаның ұрпақтары сыйға тартып отыр. Күрделі жөндеу жұмыстарынан өтіп, заманауи құралдармен жабдықталған кабинеттің бірі физика кабинеті. Мұнда оқушылар түрлі зерттеу жұмыстарын жасай алады. Мәселен, мына менің алдымда тұрған бұл баламалы энергия көздері деп аталады. Мұнда жел генераторы және күн панелі орналасқан. Бұл кабинеттің бір ерекшелігі бұл смарт кабинет. Неге десеңіздер, бұл жерде бізде ақылды үй жабдықтармен жабдықталған, жаңағы перделердің ашылуы, жабылуы, шамның өшіп жағуы, розеткалардың барлығын біз орталықтан басқарып, осылай жағып қоса аламыз. Перде ашыл. Қазіргі уақытта оқушыны жан-жақты дамытуда түрлі жобалар іске асып келеді. Мұндай кабинеттердің ашылуы да оқушы қызығушылықтарын, қабілеттерін одан әрі арттырады. Заманауи технологиямен жабдықталған биология кабинеті, яғни бізге бүгін ең бастысы бұл рокет тақтасы, яғни рокет тақтасының мүмкіндіктері өте көп, яғни рокет программасында балалар кез келген тақырып бойынша алынған макетті, жабдықтарды, макеттерді бөліп, жинақтап, ол туралы толық мағлұмат беріледі, және әрбір объектіге толық жаңағы толық мәліметті ала алады балалар. Яғни оларға өте қызықты болады. Объектіні, мысалы, олар бөліп тастайды, және қайтадан жинақтауға, тапсырмалар орындауға болады. Бұл кабинеттер бізге өте көп мүмкіндіктер береді. Жаңа кабинеттер, жаңа мүмкіндіктер дей келе. Жаңа кабинеттер бізге оқушылардың дарынын ұштап, сандық технологиялар бағытындағы білімін арттырып, тың идеялармен көптеген жетістіктерге жетуімізге жол ашады. Жаңа технологиямен жабдықталған кабинет оқушылардың цифрлы технологияны тілін жетік меңгеріп, инженерлік технология бағытында ғылыми зерттеумен айналысуларына жол ашпақ. Болашақта білім ордасында мұндай кабинеттердің саны тек көбейе түспек. Қымбат Садық, Евгений Алиникет, Сақпарат, Май ауданынан.